Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин жұмыс сапармен Шымкентке келді. Мегаполистегі бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап, қала шетінде орналасқан елді мекендердің бүгінгі жай-күйін саралады. Сонымен қатар Шымкенттегі көне қалашық Цитадельдегі құрылыс жұмыстарымен танысты. Асқар Мамин бастаған үкімет мүшелері алдымен қаланың оңтүстігінде орналасқан Бадам Мөлтек ауданына барды. Үкімет басшысы Әл-Фараби ауданына қарасты, елді мекен тұрғындарымен жүздесіп, қордаланған мәселелердің шешімін қарастырды. Қайрам елді мекеніне қосылған 600 жер телімі берілген, қазіргі таңда 153 үй бар бұл жерде. Аталмыш елді мекен 2015 жылы қалаға қосылған болатын. Күні бүгінгі дейін орамдағы инфрақұрылым жол мәселесі өзекті болатын. Бұл мәселе толық шешімін табатын болды. Астанада біз премьер-министр Мамин мырза қабылдап, сол жерде біздің сұрағымыз ол жерде осы мен тек қана өзімнің емес, осы тұрып жатқан халықтардың шағымын алып бардым. Бірінші сол электр жарығы болды. Бізде себебі электр жарығы жоқ емес бар, бірақ бағаналар ескірген. Бізде жиі-жиі авариялар болып тұрады. Менің қойған сұрақтарымның бәріне Мамин мырза жақсы шешіледі. Осы свет мәселесі осы 2019-да толық желтоқсан айында бітеді деді. 195-ші орамда қазіргі таңда электр жарығы жүргізіліп жатыр. Бұл негізі жылдың аяғында берілу керек тапсырысқа, бірақ қазан айында тапсырысқа береміз деп мердігер мекеме айтып отыр. Одан бөлек бүгінгі таңда ауыз су мәселесіне байланысты, одан кейін табиғи газ мәселесіне байланысты жобалық сметалық құжаттамалар дайын, соған қазір ақша бөлдіру мәселесі. Келесі жылға ақша бөлдірілсек, сол келесі жылы ауыз су мәселесін шешсек деген ниетіміз бар. Асқар Мамин тоқтаған үшінші нысан Шымкенттегі Цитадель көне қалашық орнын ашық аспан астындағы мұражайға айналдыру үшін қазынадан биылға 502 миллион теңге қаралған. Қазба жұмыстарынан кейін әдеби тарихи деректерге сүйене отырып, ескі қорғанды қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Бұл шаруалар келесі жылдың қазан айына дейін толық аяқталады деп күтілуде. Шымкенттің 2002 жылын тойлауы біз ендігі жылы күз айында ұшырды тойлай отырып ашық аспан астында орналасқан мұражайды паш етіп және де бұл туристік кластердің жаңа орнына айналады деген үлкен үміттеміз. Үкімет басшысы сапар аясында еліміздегі бірегей кәсіпорын Зерде керамика зауытының жұмысымен де танысты. Тың жобаны қолға алып, ішкі нарықтың 20%-ан астамын қамтып отырған ұжымға оң бағасын берді. Кенжехан Дүйсенбі, Талғат Елубеков, Әлем Әлік, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.